Бир канча күннің башында Иисус Капернаумға бұрылды. Ол үйде деп табы шығылды. Көп ұлыс жуылып келген үшін ежікті жанында жер жоқ болған. Иисус оларға сөз айтып тұрарда, оға төрт кішілеп, құрылып қалған кішіне келділер. Ұлыстың көбіне Иисусқа жуықтар ебін таппай, ол отырған айылдың кабыншысында дежік еделі, ору күшіні төжекті жатқан бойынша түжіріп еділі. Иисус олардың бүйдіп тұрғанын көрелі, құрылып қалған күшіге айтты. Балам, кенчектерің дашталып кет. Анда отырған бір кезік бичікчілер ішінде санандылар. Бұ не дейді? Құдайды анайып не жамандайды бұл бағой? Кенчекті Құдайдың өзге кем таштайтын? Иисус бұ дары олардың ішіндегі санаазын өзек тыныла біліп айтты. Ичігерді анайып не керек сананып кетігар? Незі жеңіл, құрылып қалғанға кенчектерің дашталып кет дергебе, емезе тұр дөжігіңді алып базып жүр дергебе. Тек ежі ұлында жердегі кенчекті таштар жаңбарын біліп жүрігір. Дейле құрылып қалғанға? Сеге айтадым, тұр дөжігіңді алып айлыңа жан. Деді. Оныңызы бұ дары өре тұрып, дөжегін алала, онша ұлыс көзінше шыға берді. Оншалары қайқашып, «Мұндай немені әр жажына көрбедіс!» дежіп, Құдайды алқап тұрдылар.